Осы аптадағы елеулі оқиғалардың бірі елбасының Түркістанға сапары. Соңғы бірер жылдың ішінде шаһардың шырайы кіріп, түрленіп шыға келгеніне ешкім дауласа қоймас. Салынған ғимараттар, егілген ағаштар, еселенген инвестиция, өркендеген экономика мұның бәрі Түркістан дамуының негізгі көрсеткіштері. Ең бастысы, бұл көрсеткіштердің қай-қайсы да әлеуметтің әл-ауқатын жақсартуға сеп болды. Құрылыс басталғалы бері қыруар жұмыс орны ашылды, туризмнің дамуы сан саланың адымын алшақ етті. 2019 жылдан бері 257 жаңа нысан салыныпты. Әкімшілік, іскерлік және рухани мәдени деп екі орталыққа бөлінген алып аумақта осы 257 ғимараттың дені бой көтерді. Бұған халықаралық әуежайды, өндірістік аймақта жөнделген салынған жолды және 100%-тік газдандыруды қосыңыз. Оның үстіне көгалдандыруға да көп көңіл бөлінді. Қазірдің өзінде қаланың айналасына 3,5 миллион түп ағаш отырғызылған. Сосын жұмсалған қаржының тең жартысы жеке инвестиция екенін айту қажет. Жарлық шыққаннан кейін 2018 жылдың күзінде Нұрсұлтан Назарбаев киелі мекенге арнайы барды. Сол жолы көне Түркістан жаңа Қазақстанның шырайлы шаһарына айналады деген сөзді тасқа қашатып жазырып кетті. Сол жолы көз қорқақ қол батыр деп бастаған істің берекесін тіледі. Сол жолы макет күйінде таныстырылған көп нысан қазір қаланың көркін келтіріп тұр. Жаңарған Түркістанның жетістігі тек жаңадан салынған ғимараттар емес. 2018 жылдан бері қайратын болсақ, облыстың аймақтық ішкі өнімі 41%-ке, инвестиция көлемі 2,4 есеге, шағын және орта бизнестің үлесі 21%-ке көбейген. Әсіресе, бизнес мүмкіндікті мүлт жіберіп алмаса, туризмнен түсетін пайда мол болғалы тұр. Тек биыл сәуір айында Түркістанға 159 мың адам келген екен. Елбасының шежірелі шаһарға сапары кезінде жаңа нысандар ашылды. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев мәдени әлеуметтік нысандардың біразын аралап көрді. Сюжетке назар аударайық. 1919 жылы Бродвей хиті болған Түркістан әні жақында Ақыш Конгресі кітапханасының архивінен табылды. Американ квартет тобының орындауындағы бұл туынды Түркістандағы Фараб кітапханасында сақтаулы тұр. Саяхаттап келген мейман жаңарған қаланың сәулетіне тамсанып қана қоймай, осы сынды бірнеше жәдігермен танысылады. Ал Қазақтың тарихы мына кешенде таңбаланған, Қазақ хандығына арналған мемориалды елбасы ашты. Осы жерде Нұрсұлтан Назарбаев ұлы дала бірлігі капсуласын салды. Капсуланың ішінде Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі қасиетті жерлердің топырағы бар. Кейгіз үй пішіндес кешендегі 21 оққа Жәнібек пен Керейден бастап, Кенесары Қасымұлына дейінгі Қазақтың 21 ханының есімі жазылған. Ал ортада тұрған 12 метрлік аса таяқтың түбінде 4 тау текенің мүсіні орнатылған. Түркістан жұртшылығына, оңтүстік өңіріне, бүкіл халқымызға айтатын сөз: жаңарған Түркістан бәрімізге құтты болсын. Армандап едім осы Түркістанды бір көтерсек деп. Мемлекет құру, Қазақстанды нығайту, дүниежүзіне белгілі ету жағдайменен шапқылап жүрдік. Мінекей уақыт келді. Қазақстанның 30 жылдағы жеткен жетістігі, еңбегі жер мен көкте. Сол сияқты бұл елдің астанасын салуменен бірдей біз үшін керемет мәселе. Жарлық шығып көне Түркістан жаңарудың жолына түскелі бері 3 жылға жуық уақыт болды. Осы уақыт аралығында атқарылған орасан жұмысты құрылыстың қарқынынан, экономикалық көрсеткіштерден аңғаруға болады. Ғасырлар бойы Қазақ хандығының астанасы болған, 21 хан мен ұлттың игі жақсыларының мәңгілік мекеніне айналған киелі шаһарды түлетудің жоспары 2050 жылға дейін есептелген. Жазы ұзақ, климаты құрғақ Түркістан саялы мекенге айналып келеді. Бүгін келген мейман бұрын бұл маң шамалы жел тұрса шаңы көтерілетін жер болған деп әсте ойлай қоймас. Қазір қаланың іші жасыл желекке оранған, ал айналасында жасыл белдеу салынып жатыр. Бұл дегеніміз 13 мың гектар жерде орман болады деген сөз. Облыс орталығы атанғалы бері Түркістанда 18 саябақ, 20 аллея салыныпты. 300 мың ағаш отырғызылған. Осы цифрларға қарап-ақ
көгалдандырудың қарқынын топшылай беріңіз. Әзірет Султан Қорық музейінің айналасын көгалдандыру жұмысының бір нәтижесі мына ботаникалық бақ. Жергілікті жұрт ясы бағы деп атайтын аумақта ағаштың, өсімдіктердің бірнеше түрі егілген. Германия мен Бельгиядан әкелінген көшеттерде тез жерсініп кетті. Қазір бұл саябақ көпшілік көп қыдыратын орынға айналды. Бізде ыстық болатын, аптап ыстық болатын. Ал қазіргі уақытта біздің Түркістан ауа райы өте керемет, қолайлы қалыпқа түсті. Себебі күн салқын, себебі барлық жерде сулар ағып жатыр. Талдар егіліп жатыр, жасыл желекке жамылып жатыр. Бұл деген халық үшін. Киелі шаһардың келешегі туризммен байланысты. Мұнда саяхаттап келген мейман жоқ дегенде біртінеуі керек. Соның қамы жасалды. Туристер аралап көретін, күн ұзаққа серуендеп жүретін жер көп. Енді бір-екі жылдың ішінде 2,5 миллион турист келетін болады. Аэропорт салдық. Қазір Стамбулдан 2 рейс келетін болды, жақында Ташкент, Бішкектен келетін болады. Оның үстіне Самарқанд, Ташкент, Шымкент, Түркістан деген темір жол салатын болдық. Сонда барлық мынау туристік маршруттардың бір-бірімен қосылып, өңір өркендейді. Жұмыс қысады, жұмыс орны көбейеді. Жастарға мүмкіншілік пайда болады. Соған бәріміз қуанайық. Рухани танымдықтан бастап ойын сауыққа дейінгі бірнеше орталық салынған. Тынығып демалатын қонақ үйлер де көбейген. Былтыр келгенде құрылысы басталған бір қатар нысан биыл пайдалануға беріліпті. Елбасы түрленген Түркістанды аралап шықты. Біріншіден ел үшін, екіншіден осы халыққа жұмыс беру үшін, мәдениетін көтеру үшін, дүниежүзіне Қазақстанның мүмкіншілігін тағы да бір паш ететін мәселе болды. Әлі де көп жұмыстар алда. Сондықтан бұл еліміз үшін, жұртымыз үшін, әрине түркістандықтар үшін, оңтүстік Қазақстанда тұратын ағайындарымыз үшін өте ұмытылмайтын жағдай. Түркістан музыкалық драма театры қаланың тұтас архитектуралық стилімен сабақтасып тұрған өнер ордасын Нұрсұлтан Назарбаев ашты. Елбасы жаңа ұжымның жұмысына сәттілік тіледі. Біз Түркістанды көтереміз. Түркістанмен бірге Қазақты көтереміз. Түркістан бүкіл түрік мемлекеттерінің түріктіктес халықтың рухани астанасы деп жариялады. Керемет қой. Шаруашылық өсті, жұмыс орындары өсіп жатыр, үй салынып жатыр, балабақша салынып жатыр. Бәрібір адам мәдениетсіз өмір сүре алмайды. Бұл өнер ордасының таңдаған бағыт ерекше. Перформативтік театрда Қазақстанның ғана емес әлемнің көптеген елінен келген өнерпаздар келісім шарт бойынша жұмыс істейтін болады. Қазір кастинг жүріп жатыр, осылайша балет пен хор, опера мен драманың әртістері іріктеледі. Ал жұмыс қалынған мамандар шетелдік және отандық белгілі актерлардың курсынан өтеді. Біздің театрға шетелден және республиканың түкпір-түкпірінен талантты жас дарынды режиссерлар, сценографтар, хореографтар, актерлар жиналып, осында үлкен труппа жинап жатырмыз. Театрға келген талантты жастардың бірі Әйгерім Шәріп пен Фархат Садуақасым. Фархат Мәскеудің балет труппаларында өнер көрсеткен әртіс болса, Әйгерім Австрияда білім алған опера әншісі. Осы Түркістан қаласының хореография жағынан балет өнерін дамытқым келеді. Өте жақсы мүмкіндіктер ашылып жатыр қазір. Мюзиклдерді қоятын жоспарымыз бар, операны да қоятын жоспарымыз бар. Мюзикл деген ол балет әртістері ән айтады, хор би билейді, сондай қызық жоспарларымыз бар. Түркі халқы жойылмасын дедім. Қазір театр әртістері бірден 4 қойылым дайындап жатыр. Алғашқы премьера қыркүйек айына жоспарланып отыр. Елдің ордасын Алматыдан Астанаға көшіріп, үлкен шаһар салдық. Енді мінекей екінші шаһар Түркістан болайын деп отырмын. Бар болған 2 жылдың ішінде 257 нысан іске қосылды. Мен қазір аралап біразын көрдім. 25-ші жылға дейін тағы да екінші кезегін іске қосатын боламыз. Сонда Түркістан деген Қазақтың оңтүстігіндегі ең бір керемет, барлық туристтардың келіп тұратын шаһары. Ал театрға қарама-қарсы беттегі Фараб кітапханасында Американ квартетінің пластинкасынан бөлек біраз құнды жәдігерлер сақталатын болады. Қазірдің өзінде сирек кітаптың көбі жинақталған. Оның үстіне IT технологияға икемі бар жастарды қолдау мақсатында бұл жерде арнайы шеберхана жұмыс істейді. Как видите, он видит цель автоматически и наводится. И в правилах игры он должен прям попасть в цель. Давай, Мурда.
Киелі мекен тарихымен ғұнды, қадырлы. Қазіргі таңда Күлтөбе қалашығында қазба жұмыстары жалғасып жатыр. Все эти объекты доказывают, что здесь бурная жизнь кипела на протяжении долгого периода. И мавзолей Ходжа Ахмет Йассауи строился тоже местными исполнителями. Шамшырағы қайта жанған көне шаһар тарихының бастауы мамандар Күлтөбемен байланыстырады. Оның үстіне Түркістандағы қазба жұмыстары кезінде қаланың тарихы тың тереңде жатқанын дәлелдейтін жәдігерлер табылды. Мәдени мұра және рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жасалған қазба жұмыстарынан кейін Түркістанның өте көне екені анықталды. Оның бірінші кезеңі осыдан 3000 жыл бұрын қола ғасырында басталғаны анықталды. Сонау орталық Қазақстаннан қола ғасырының тайпалары келіп, осы жерде өзінің елді мекендерін құрған. Жарлық шығып, облыс орталығы мәртебесіне ие болғанға дейін Түркістанда 170 мыңнан астам адам тұрса, бас жоспарда белгіленген межеге сүйенсек, келешекте жергілікті халықтың саны 3 есе өседі. Адам таңғыстай болып отырып, таңғалып отырмыз. 91 жылы бір кеп көргенбіз, 2007-те бір кеп көргенбіз. Не дейміз, елбасына рахмет, жүрген жерін бәрін көркейтіп жатыр. Киелі Түркістанға бала шағамызды рухани жаңғыру, қасиетті киелі жерді көрсін деп, 2 жылда бір келеміз сөздің шыны керек. Енді өзгеріс деген керемет. Барлықтарыңыз осы Түркістанға келіңіздер, өкінбейсіздер, өте керемет қала. Мына зданияларды көрсейші, бәрі бұрын ескі зданиялар еді, қазір айналасының бәрін тазалап, ғимараттар салып тастады. Түркістанды қайта түлету ауқымды ұлттық жоба. Жобаның жүйелі түрде жүзеге асуы сан саланың дамуына ықпал етеді. Қазірдің өзінде оның нақты көрсеткіштері бар. Ал қаланы дамытудың екінші кезеңінде жыл сайын 40 мың жаңа жұмыс орны ашылады. 1,3 триллион теңгеден астам инвестиция тартылады. 26 мыңнан астам пәтер ел игілігіне беріледі. Үкіметтің нақты әрі үйлестірілген жұмысының нәтижесінде пандемияға қарамастан әлеуметтік мәдени нысандардың дені салынды. Түркістанды қайта түлету мәселесін елбасы үнемі назарында ұстап отыр. Без активной работы Акимата и Акима невозможно было такое же. Такая организаторская работа днем и ночью. Я это представляю. Я строил Астану, я знаю, что это такое. Вот с аплодисментами. Елбасы барған тағы бір нысан Керуен сарай. Орталық Азиядағы ең ірі көп функционалды туристік кешен инвестициялық жоба. Кешенге Жібек жолы дәуіріндегі саудагерлер мен қолөнершілер көшесі, ұшатын театр, ат шоуын өткізуге арналған амфитеатр, шығыс базары, сауда сөрелері мен бірнеше ойын-сауық орталықтары кіреді. Осының барлығы Қазақстанның 30 жылдық мерекесіне жасап жатқан сыйлығымыз елге. Ата-бабаның арманын орындап, тәуелсіз Қазақстанды өркендетіп, жайнатып жатырмыз. Алла бізді бірліктен жазбасын. Қазақ біріккенде барлық қатерден құтылатын, барлық күшті жеңетін, соңында ұмытпауымыз керек. Жаңарған жаңғырған Түркістандағы жақсы істер жалғасын таба береді. Биыл тұтас түрк әлемінің рухани астанасы атанған киелі шаһар облыс орталығы ретінде дамуының алғашқы 3 жылдығын ұшан теңіз жетістіктермен қорытындылап отыр. Бұл Түркістанның жаңа дәуірінің басы. Әр мастер өзінен тартып Дархан Абдуахит, Еділ Ермекбаев және Дулат Тентебеков. Президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн Түркістаннан.